Жаңартылған білімге жаңаша ұстаз. Облыстық білім беру басқармасы және Назарбаев зияткерлік мектебінің ұйымдастыруымен облыстық педагогтар форумы өтті. Оған 250-ге жуық мұғалім қатысып, Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздарымен тәжірибе алмасты. Олар 25 пән бойынша ашық сабақ өткізді. Басты мақсат – білім беру саласы қызметкерлердің педагогикалық шеберлігін арттыру. Шығармашылық мүмкіндіктерін жүзеге асыру үшін өзін дамытуға жағдай жасау. Сонымен қатар шара жаңа бастамаларды қолдау, позитивті білім беру практикаларын анықтауға мүмкіндік береді. Форум бірнеше кезеңдер бойынша өтті. Нақтырақ айтсақ, алдымен жалпы білім беретін мектеп пен Назарбаев зияткерлік мектебі мұғалімдері бірлесіп, жұптық негізде ашық сабақ өткізді. Одан кейін оқытушылар өткізілген сабақтарын талдау арқылы әлсіз және мықты тұстарына сараптама жүргізді. Бұл шараның негізгі мақсаты жаңартылған білім беру мазмұнына қолдау көрсету. Форумның тағы да бір ерекшелігі, бүгін алғашқы рет облыстағы үшінші тілде сабақ беру тәжірибесін орта мектептің мұғалімдері іске асырды. Физика, химия, биология, информатика пәні бойынша біздің ұстаздарымыздың қасында бірге тұрып, бірлесе сабақты бүгін өткізді. Бұл олардың бүгінгі таңда үштілділік саясатқа бағытталған бағдарламаны іске асырудағы үлкен әдістемелік қолдау деп біз есептейміз. Бүгінгі форумның маңызы біз үшін үлкен ерекше болды деп айтам. Мен мысалға осы химия пәні 12-ші сыныпқа ағылшын тілінде сабақ өткіздім. Сол мұғалім, жалпы Ақбала есімді мұғаліммен, жалпы сабаққа енді ағылшын тілінде өткізудің алғашқы дағдылары қалыптасы бастады десе есептесем де болады. Жалпы көп нәрсе үйреніп жатырмыз енді. В Атырау прошел областной форум педагогов, организованный областным управлением образования и Назарбаев интеллектуальной школой, в котором приняли участие около 250 учителей. Были проведены открытые уроки по 25 предметам. Главная цель – повышение педагогического мастерства работников образования, создание условий для саморазвития и для реализации творческих возможностей. Также мероприятие дает возможность поддержать новые инициативы, выявить позитивные образовательные практики. Форум прошел в несколько этапов. Учителя общеобразовательной школы и Назарбаев интеллектуальной школы провели совместный открытый урок. Затем преподаватели путем разбора проведенных занятий провели анализ сильных и слабых сторон методов обучения. Особенностью данного форума является то, что на сегодняшний день в рамках этого форума учителя сделали попытку совместного проведения урока на английском языке. Предметы физика, химия, биология, информатика на старшей ступени в нашей школе изучаются на английском языке, поэтому на данную практику мы пригласили наших коллег из общеобразовательных школ. Сегодняшний форум имеет большое значение для нас. Я сегодня провела урок химии для учеников 12 класса на английском языке. И могу сказать, что положено начало ведения уроков на английском языке. Здесь мы обучились очень многому.